Конференция мәңгілік алау ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Шара интегративті сипатқа ие. Атап айтсақ, азаматтық қорғаныс құрылымдарының төтенше жағдайлар департаменті мен денсаулық сақтау саласының өзара іс-қимылы пысықталды. Азаматтық қорғауды органдарымен және құрылымдарымен Ақмола облысының жергілікті атқарушы органдарымен бірлесе тәжірибе алмасу және білім жетілдіру үшін ведомство аралық жаттығуларға семинар мен конференция өткізілетін болады. Оқу жаттығу 19-20 мамыр аралығында өтеді. Бірінші кезеңде пленарлық отырыс өтті. Онда түрлі баяндамалар оқылды. Қатысушылар өз баяндамаларында бейбіт күннің батырларына көмек қолын созудың жан-жақты тәсілдерін талқылады. Данное учение состоит из Бұл оқу-жаттығулар екі кезеңнен тұрады. Бірінші бөлім полигонда өтеді. Азаматтық қорғау академиясы эвакуациялау кезеңінде зардап шеккендерге көмек көрсетуді пысықтайтын болады. Екінші кезеңде облыстық ауруханаға жаппай түсу кезінде зардап шеккендерге көмек көрсету және осы жағдайда көмек көрсету тәсілдері көрсетіледі. Ақмол облысы конференцияны өңірлік деңгейде өткізуді алғашқылардың бірі болып қолдады. Бұған дейін мұндай іс-шаралар тек Алматы қаласында өткізілген болатын. Будут отработаны Полигондағы өзара іс-қимыл кезеңдері пысықталатын болады. Алғаш рет кинологиялық қызмет қосылды. Сондай-ақ Zoom режимінде бүгінде бүкіл ел қосылуда. Егер біз бұл мәселені конференциядан басқа қаржыландыру қажет болатын деңгейге көтер алсақ, онда барлық осы іс-қимыл алгоритмдерін әзірлеу, нормативті құқықтық базаны қабылдау, заңнамалық базаны қамтамасыз ету қажет. Демек, біз табысқа қол жеткіздік. Барлық құтқару жұмыстарын жүргізудің тиімділігі және тиісінше халықтың қауіпсіздігі қызметкерлердің үйлесімді өзара іс-қимылына байланысты. Абзал Азаматұлы, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Әмір Қойшыбаев, Көкші ақпарат.